Қаяқта еді? Новый дан келіп жатқан ауылым, ебать. Мә, машинадан түсіп сәл картаны қарап жіберейікші. Оппа, ауыл тауып алдым, че-то осы менің ауылым сияқты ғой. Жаңадан келіп жатқан. Енді ауыл, жаңа ауылға көшіп келіп жатырмын енді. Оппа, осы ғой картадағы ауыл, иә. Машинамды қаяққа қоя салсам болады? Мә, ауыл осындай шетіне қоя салайыншы. Болды, енді ауылды көрейік. Енді есік жауып қоюды айтайын. Болды, енді ауылды көріп қайтайық. Ё-моё, ауылдың таза ауасы деген зор екен, ә? Мә, осы ауылға көшіп келем ау мен. Грядкалар да бар екен. Мә, үй іздеу керек болды ғой маған ше. Мына жақтағы үйлерді көріп қайтайыншы, сатылмай ма екен? Жоқ, ана жақтағы үйлер сатылмайтын сияқты. Жительдер тұрған жоқ қой. Ешбір үй сатылмайтын сияқты, еба. Енді бір мэрден сұрау керек қой, короче. Мэр қай үй деген. Оппа. Үй сатылады, бағасы 3 стак ақша дейді. О, житель, үй сатайын деп жатсың ба не? Иә, иә, иә. Айтпақшы, житель, амандасуды ұмытып кеттім ғой. Ассалаумағалейкум, житель, осы үйді сатайын деп жатсың ба сен негізі? Иә, иә, сатам, қалаға көшіп жатырмын. Болды, всё, мен алам осы үйді ше. Бағасын көрдің ба? Иә, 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 ала берем. Айтпақшы, сен кім боласың? Бұл ауылда сені бұрындары көрмеппін вообще. Иә, иә, көрмейсің ғой, житель, енді жаңадан көшіп келдім, машинам әні, енді үй іздеп жатқаным ғой. Всё, всё, саған ала бер. Ақшасын анау сундукқа сала сал. Мынау сундукқа ма? Осы сундукқа 3 стак ақшамды сала салайын. Кейін ішіндегі документ пен кілтті ала сал. Документ пен кілтті қан мынау ма? Оппа. Болды, всё, житель, осы үй енді менікі ма? Иә, иә, енді қазір таксим келеді, мені қалаға алып кетеді. Болды, сенікі бұл үй. О, рахмет, житель. Короче, мә, достар, енді видеомен амандасуды ұмытып кеттім ғой. Хейо, барлықтарыңызға сәлем, достар, сіздермен бірге мен Нұралы KZ, қалайсыздар? Бүгін біз жаңа ауылға көшіп келген болатынбыз. Жаңа ауылға көшіп келген болатынбыз. Короче, ауылымыз осы енді. Айтпақшы, сіздер видео басылмай жатып арнаға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер. Ал кеттік біз видеоға. Короче, достар, осы біздің новый дан келген ауылымыз. Мә, мынау житель кетеді екен қазір, достар. Болды, всё, житель, кете бер, иә? Иә, иә. Оппа, достар. Мына жақта біздің заттарымыз дым жоқ екен. Енді қазір, достар, үйіміздің ішін сәндейтін боламыз. Кеттік. Короче, осы үйіміздің ішін қазір сәндеп тастайық, достар. Үйіміздің ішіне бір-екі осыны алайық та, достар. Кейін жақтан бізге нан алайық. Болды, достар, енді үйіміздің ішін енді аса қатты әдемілемейміз ау. Мына жаққа ноутбугімізді қойып қоямыз. Болды, достар, әні кілт менде. Енді бұл үй менікі, достар. Арнада көріп тұрғандарыңыздай жаңа видео, достар, бүгін. Енді арнаға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпайық, достар. Болды, зор болды, достар, үйім енді. Енді зор. Ноутбугымда не болып жатыр екен? Айтпақшы, мыналарды мына жаққа қойып қоя салайықшы, достар. Болды, достар, енді ноутбугымда ешқандай жаңалық жоқ енді. Мынаған кілтпен немді сақ қоя салайық, достар, документіміз. Енді далаға бір шығып, ауылдағы жительдермен бір танысып қайту керек еді. Мынау житель кетіп қалыпты ма екен? Житель, енді кетесің бе? Иә, иә. Болды, всё, как кете бер. Мен енді ауылдағы жительдермен, короче, ауылдағы жительдермен танысып қайтайын. Мынау үйде кім тұрады екен? Айтпақшы, есік қағуды ұмытып кеттім ғой, еба. Еба, қайтадан есік қағайық, достар. Тұқ-тұқ. Кіре бер. Қазір көрейік. Кірдік. Житель, ассалаумағалейкум, житель. Мен осы ауылға жаңадан келген ютубер боламын, жаңадан көшіп келдім. Мен танысайын деп сіздің үйіңізге келген болатынмын. Уағалейкум ассалам. Есіміңіз кім болады? Нұрасыл, Нұрасыл. Ей, короче, Нұр деп атай беріңіз. Все, все, осы ауылға көшіп келдіңіз ба сіз жаңадан? Иә. Болды, все, танысқаныма қуаныштымын сізбен. Все, житель болды, давай. Айтпақшы, мэрдің үйі қайсы, айтып жібере аласыз ба маған? Мэрдің үйі. Ана ошо ұзын үй бар, соның қасындағы үй мердікі. Ұзын үй? Мен бұл жақтан ұзын үй әлі көрген жоқпын ешкімнен. А, мына жақта бір ұзын үй тұр ғой, міне, достар. Легендарный үй ғой мынау, ұзын болып. Мынау ғой, достар, мэрдің үйі. Мына жақта жительдер тұр. Ба, есігін қағайық. Туқ, туқ. Кіре бер. Ассалаумағалейкум, мэр мырза. Осы ауылдың мэрі сіз боласыз ба? Иә, мен болам, короче. Сен кім боласың? Мен осы ауылға жаңадан көшіп келген ютубер болам, короче, осы ауылға жаңадан көшіп келдім. Болды, болды. Біздің ауылымызға қош келдің. О, рахмет, мэр. Үйлеріңіз де зор екен. Все, танысқаныма қуаныштымын. Бопты. Айтпақшы, есімің кім болады? Нұр деп атай беріңіз, короче. Все, все, давай, Нұр. Достар, білмейтіндеріңіз бар, мен видеоға неғып Нұрасыл, Нұрасыл қызы деп амандасып жатырмын десеңіздер, енді өзім бұрынғы атым ұнап қалыпты, достар. Енді қазір ютубтағы атымды енді мен ауыстырдым Нұр деп. Все, житель, кете берсей сен. Короче, енді, достар, не істеймін, амандасып болдым, жительдерді таныдым, видеоны аяқтаймын енді сонымен, достар. Короче, мынау үйіме енді нан картамды да салып қоя салайық енді сундукқа. Енді далаға шығып, бір дұрыстап видеома. О, айтпақшы, ноутбугымды көрейінші, видео монтаждалып жатыр екен әлі. Енді далаға шығып, бір видеоммен қоштасайын енді, видеоны аяқтап жіберейін. Короче, сіздермен болған мен, Нұр KZ. Бүгінгі видео ұнаған болса, арнаға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып кетейік. Қош, сау болыңыздар, келесі видеоларда жолыққанша.